7. Ел тынысы. Бүгін Астанада балалықтың қауіпсіз жолдар атты акция өтті. Іс-шара барысында жолдарда қауіпсіз дағдыларды нығайтуға бағытталған театрландырылған қойылымдар көрсетілді. Сондай-ақ шараны тамашалаған көрермендер жол жүру ережелері еліне саяхат жасап, түрлі ойындарға, байқауларға қатысты. Акция аясында әрбір балаға жол қауіпсіздік ережелері туралы компьютерлік ойын және олардың ата-аналарына ақыл-кеңес беретін кітапшалар таратылды. Статистикалық мәліметтерге сәйкес 2012 жылдың соңғы 6 айында балалардың қатысуымен 1978 жол апаты болған. 72 балғын көз жұмып, 1019-ы жарақат алған. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 43%-ға көп. Ал жарақат алғандардың саны 42.3%-ға ұлғайған. Мамандардың айтуынша, жаңа оқу жылының басында оқушылардың қатысуымен болатын жол апаттарының саны өседі екен. Жалпы олар жазғы демалыстан кейін қаладағы көліктегінен шамалы ұмытып қалады. Жолды өту ережелерін сол біз қайталап, қайта есіне түсіріп, балаларды осылай жаңа оқу жылына дайындаймыз. Жалпы статистика көрсеткенде жазғы уақытта осы жазғы мезгілде жол көлік оқиғалары балалардың қатысуымен болатын өседі. Себебі жазғы демалыстан кейін балалар оқуға енді келе бастайды ғой. Олар жаз бойы демалып, жолдан өту дағдыларын шамалы ұмытып қалады.